Көрісу күні ертеден келе жатқан көктем мерекесі. Жапан далада қыс бойы көшпенді халық бір-бірімен көрісе алмай тек Наурыз мейрамына қарай ғана қауышқан. Сол уақыттан бері бұл мереке дәстүр ретінде сақталып қалған. Бүгін бұл мереке облыс орталығындағы мектеп оқушылары арасында да өткізілді. Оқушылар ұлттық нақыштағы киім киіп, бір-біріне жылы лебіздерін білдірді. Сондай-ақ дастархан жайып, амал мерекесінің шығу тарихымен танысты. Мектеп оқушылары бұл күнді бір-бірімен құшақ жая амандасып, көтеріңкі көңіл күйде қарсы алды. Сондай-ақ ұстаздар балаларға көрісу күнінің ерекшелігі тақырыбында ашық сабақ өткізді. Ол жерде салт-дәстүрдің пайда болу тарихы мен мерекенің тәрбиелік мәні айтылды. Шара барысында оқушылар өзге сыныптарға кіріп, дастархан басына шақырды. Дастарханымызда ұлттық тағамдар қойылды. Бір-бірімізге жақсы жағымды тілектерді айтып, көңіл күйді сыйладық. Сол күнде адамдар бір-бірін құшақтайды, тілектер айтады. Адамдар қыстан аман-есен шыққанға қуанады. Педагогтар бұл мерекенің тәрбиелік мәні мол екенін айтады, өйткені балалар бір-біріне жағымды сөздер айту арқылы бойына жақсы қасиеттерді сіңіреді. Сондай-ақ жаңашырлық, сыйластық және жомарттық сынды сезімдерді қалыптастырады. Балалар мен басқа сыныптарға қонаққа барып, бір жасың мен бүгінгі күнде аман есен осы күнге жеттік деп, бір жас қостық деп, бір жасқа есейдік деп, аман есен қыстан шықтық деп, балалар әрбір сыныпқа барып, бір-бірімен құшақтасып, қауышысып жатыр. Біздің дәстүрімізді дәріптеу. Аида Хамитова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.